Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Алматы қаласына іссапармен барды. Президент Алматыда қолға алынған бірқатар инфрақұрылымдық жобалармен танысты. Қатарында коронавирусты анықтауға арналған скрининг орталығы, ботаникалық бақ және қайта жөндеуден өтетін Алматы халықаралық әуежайы бар. Жаңа терминал жобасының құны 150 миллион евро көлемі. Көлемі 55 мың шаршы метр. Болашақта жылына 6 миллион жолаушыға қызмет көрсетілады. Аталған нысанның құрылысы 2022 жылдың 2-90-да аяқталады. Құрылысқа жауапты Түркияның TAV Airport Holding компаниясы. Өз кезегінде ел президенті қайта жөндеуден өткеннен кейін бұл нысан Орталық Азия аймағындағы ірі авиациялық хабқа айналатынына сенім білдірді. Биыл Талдықорғанда 150-ге жуық көше жолы жөндеуден өтеді. Қазіргі жұмыстар кезең-кезеңмен жүргізілуде. Бұған екі қолға бір күрек таппай жүрген азаматтар да тартылып жатыр. Жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 150-ден аса адам жұмысқа орналасқан. Бұл Қонаев көшесі. Мұнда бордюр ауыстырылып, жол кеңейтіліп жатыр. Асфальттағы тесіктер тегістеліп, жаяу жүргіншілер жолы реттелуде. Жалпы биыл шаһардағы 97 көшеге орташа және күрделі жөндеу жүргізілмек. Оның 24-і жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы негізінде жөнделеді. Бұл мақсатқа бюджеттен 5,1 миллиард теңге бөлінген. Көше жұмыстар басталып кетті. Основной көз бізде жасалып жатқан үлкен көшелер мына Қонаев пен Абылай хан және қазір біз тұрған Медеу көшесі. Бұжеді қазір жол жиектерінде тастарды орналасу жұмыстар және тротуар жол жүргіншілерге арналған жол жасалынып жатыр. Бүкіл қала бойынша жұмыстар аяқталу мерзімі қазан айында деп күтіліп отыр. Шаһардағы жолдың құрылысы мен сапасына 10-нан аса мердігер компания жауапты. Олар жұмыспен қамту орталығы арқылы 156 адамды жұмыспен қамтыған. Солардың бірі Аслан Өмірбек. Оның қаладағы жаңа нысандардың іргетасын қалауда қолтаңбасы бар. Құрылысшы болған. Жарты жыл бұрын қысқартуға ұшырап, жұмыссыз қалыпты. Табысынан айырылған азамат сәуірде сәті түсіп, екі қолға бір күрек тапқан. Қазір шаһардағы жол жөндеу мекемесінде еңбек етіп жүр. Жол картасымен қамту орталығына барып, солар жолдама деп, сояқтан осы қалалық горстройға орналасып, қазір жұмыста жүрміз жақсы. Бір уақытылы. Жалпы биыл қаладағы 89,6 шақырым жолға жөндеу жүргізіледі. Мұнан бөлек облыс орталығындағы жаңадан бой көтеріп жатқан нөмірі 8-9 ықшамаудандарына жол төселеді. Мамандардың айтуынша жол жөндеу жұмысы жоспарға сай жүргізілмек. Оның сапасы да басты назарда, дейді сала жауаптылары. Мадина Берікқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Талдықорғандағы 48-де 386 әскери бөлімінің қызметкерлері жеңістің 75 жылдығына орай қарт майдангерлерді құттықтады. Олар зейнеткерлерге алғыс хат тапсырып, хал жағдайларын біліп қайтты. Михаил Баранов 1941 жылы кеңес әскері қатарын алынған. 17 жасында сарбаз атанып, 6 ай оқу жаттығудан өтеді. Кейін 796 атқыштар полкіне жіберіліп, сол жерде 2-ші Украин майданында соғысады. Қиян-кескі шайқастарда ауыр жарақатталады. Дегенмен жүректі жауынгер қанды майданнан елге жеңіспен оралды. Мен тек бейбітшілікті қалайым. Біз татулықта өмір сүрсек, болашақ ұрпағымыз қиындық көрмесе деймін. Дарынды жастар өзге елдермен байланыс орнатып, түрлі жетістікке жетсін. Қарт майдангер 1923 жылы Ресейдің Липецк облысында туған. Қарапайым шаруа отбасында өсті. Орта мектеп бітіріп, техникалық училищеде ветеринар мамандығын игерді. Сұрапыл майданнан кейін әртүрлі өндіріс орнында жұмыс істеді. Тың және тыңайған жерлерді игеруге белсенді қатысты. Он же уже служил в картографическом отряде. Ол әскерде картографиялық отрядта болды. Кейін осы қаладағы қазіргі бұтыйда қызмет етті. Облыстық жер қатынастар бөлімінде де жұмыс істеді. Кейін облыстық кәсіподақ кеңесіне шақыртылып, сол жерден зейнетке шықты.
Батыр ғария ерлігі мен еңбегі үшін талай марапатталды. Бірінші дәрежелі отан соғысы Германияны жеңген үшін, тың жерлерді егерген үшін деген атаулы төс белгілері де бар. Биыл да соғыс ардагері назардан тыс қалмады. Женістің 75 жылдығы қарсаңында Михаил Барановты 48-386 әскери бөлімінің қызметкерлері құттықтауға арнайы келді. Олар зейнеткерге алғыс хат тапсырып, зор денсаулық тіледі. Ардагеріміз Михаил Васильевич біздің 48-386 әскери бөліміне бекітілген. Бұл кісіге біз әрдайым көмек көрсетіп тұрамыз. Бүгінгі таңда жеңіске 75 жыл толуына орай осы кісіні бөлім атынан марапаттауға келіп отырмыз. Бұйырса, келесі жылда тура осылай бұл кісіні тағы да марапаттауға келуге тілектеспін. Майданда ерлікпен шайқасқан жауынгер қазір 96 жаста. Құттықтауға келген азаматтарды өзі қарсалат, көзі көрет, өткен кеткеннің бәрі есінде, сұрасаң сыдырта жөнелет. Тіпті ел мен әлемдегі жағдайды үнемі бақылап отырады. Қазіргі қиын кезде де халықты бірлікке шақырды. Ел тату болса, ертеңімізге сенім зор дейді ғасыр жасаған қарт майдангер. Меруерт Қыдырбайқызы, Дамир Анетов, Жасұлан Шынгенже, Жетісу телеарнасы. Бейбіт күнді сыйлаған Ұлы Отан соғысының ардагерлері әрдайым құрмет қошеметке лайық. Олардың ерлігін келер ұрпағы ұмытпайды. Жеңістің 75 жылдығы мерейтойына орай қараталдық имамдар майдангерлерін құттықтап қайтты. Бұдан бөлек мешіт жамағаты 30-ға тарта отбасыға қайырымдылық жасады. Тұрарбек Ахметшеновтың отан алдындағы борышы екінші дүниежүзілік соғыспен тұспа-тұс келген. Майданда ерлігімен танылған, жүзге таяған қария, ауданда көзі тірі қалған жалғыз майдангер. Қасиетті Рамазан айына тұспа-тұс келген, мінекей жеңіс күні. Баршамыздың мерекеміз құтты болсын. Мешіт қызметкерлері бастап келген бір топ ерікті батырға құрмет көрсетіп, арқасына шапан жапты. Азық-түлікпен тұрмысқа қажетті заттар толы қораптар табыста тардагерін ортаға алып, хал жағдайын білісті. Әңгіме дүкен құрып, ақ батасын алды. Құдайым жарылқасын, байғасын, балашағымда маңғасын. Мереке күні қараталдық еріктілер 28 отбасыға азық-түлік толы дорбаларды үлестірді. Шара барысында аймақтағы тұрмысы төмен көпбалалы жанұялар қамтылды. Үш жыл болды ауырған инсультпен. Пенсия аламай отырмын. Осы кісілерге рахметіне Рамазан айы қабыл болсын жандарым. Сіздерге денсаулық тілеймін. Көп-көп рахмет келгендеріңізге. Жалпы мешіт жамағаты Рамазан айы басталғалы қасиетті мезгілде 120 отбасыға көмектескен. Сонымен қоса жомарт жандар тағы 30 адамға ауызашар тамағын таратқан. Алда бұл игі шаралар әлі де жалғасады дейді ұйымдастырушылар. Әлі де бірнеше шараларды өткізу жоспарда бар, иншалла. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының арнайы құрылған нелері бар, қайырымдылық шаралар. Жылы жүрек атты қайырымдылық шарасы бар. Және де басқа да жаңағыдай ел үлесі пәтерге деген сықатты қайырым шаралар бар. Әмина Құдайберген, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы, Қаратал ауданынан. Қадірменді көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен сағат 20:30-да қайта қауышамыз.